сәлеметсіз бе, құрметті студенттер? Бүгінгі пәніміз электр жабдықтары мен электр жарығын тасымалдау, монтаждау. Бүгінгі дәрістің тақырыбы электрлік жарықтандыруды, жарықтық техникалық есептеулерді, әдістері, дәріс жоспары, жарық ағынын пайдалану коэффициенті әдісі. Екінші, меншікті қуатты жарықтандыруды есептеу әдісі. Және үшінші, жарықтандыруды нүктелік әдіспен есептеу. Бүгінгі дәрісті оқитын энергетикалық жүйелер кафедрасының аға оқытушысы Акумова Сәуле Хасеновна. Бірінші бөлімнен бастайық. Жарық ағынының пайдалану коэффициенті әдісі. Бөлмені электр жарықтандыру үшін бірнеше әдістер қолданылады. Жарық ағынының қолдану коэффициенті әдісі, меншікті қуат әдісі, нүктелік әдіс және тағы да басқа әдістер бар. Мынау үш әдіс, ол негізгі әдістері. Жарықтандыру есептейтін әдістер. Жарық ағынын пайдалану әдісі, көлденен беттерді жалпы біркелкі жарықтандыруды есептеу үшін пайдаланылады. Меншікті қуат әдісі, қосалқы бөлмелердің жарықтандыруын есептеу үшін пайдаланылады. Нүктелік әдіс өз бетінше орналасқан беттердің жарықтандыруын есептеу және кез келген жарықтықтың таралуына пайдаланылады. Көлденең беттерді жалпы біркелкі жарықтандыру қамтамасыз етілетін бөлмелерде жарықтандыру жарық ағынын пайдалану коэффициенті арқылы есептеледі. Шамдардан есептеу бетіне түскен және қабырғалардан шағылған жарық ағыны арқылы көлденен беттегі есептеу жарығын осы әдіспен анықтайды. Жарық ағыны коэффициентін қызы шамдары және газразрядтық шамдармен бөлменің жарықтандыруын есептеуге қолданыламыз. Көлденен бетке түскен жарық ағынын барлық шамдар ағынын соммасына қатынасы, жарық құрылғысының жарық ағынын қолдану коэффициенті деп аталады. U FP, now F поверхности, но F отражение, бөлінген F, F, L. Мұндағы FN жарықтандырылған бетке түскен шаманың жарық ағыны. Ол өлшеу бірлігі люмин. F отыр. Шағылған, то есть отражениеда шағылған жарық ағыны. FL шамдардың жарық ағыны. Люмен. Үлшеу бірліктері. FR нәтижелеуші жарық ағыны. N бөлмедегі шамдар саны. Сіз білесіз, например, аудиторияда бізде, қазір көтерген аудиторияда бізде 4 шам. Сондықтан N бізде осы бұрынғанда N бізге неге тең болушы еді? Бізге 4-ке тең болушы еді. Белгіленген ең төменгі жарықтандыруды жасауға қажет шамдарды жарық ағынын пайдалану әдісі мына формула бойынша анықталады. F – это поток, световой поток. E – көбеткен K, көбеткен S, көбеткен Z, бәрі бөлінген N и U. Мұндағы E берілген минимум нормаланған жарықтандыру люкс өлшеу бірлігі. K
қор коэффициенті алынады, 1,3, 2,0-ге шейін алынады. S бөлменің ауданы, ол метр квадрат, ол бізде ұзындығы және ширинасын өлшейтін бүргіштері. Z о E средняя на E минимальна қатынасы бір келке емес арақтандыру 1,15 қабылданады. Қызу шамдарына және люминесцент шамдарын үшін 1,1 люминесценттік шамдар үшін. Назарды көрсетілген DRL ол бізде люминесценттік шамдар деп жазылады. Ен сұрақтың саны әдетте алдын алу жоспарланған. Біз бөлмен алған кезде біз оның ауданына қараймыз, площадь қараймыз. Площадь үлкен болса, бізге бір шам бізде аз болады. Сондықтан бізде бірнеше шам болу керек. Оны біз уже өзіміз сеттейміз. Бізде неше шам болу мүмкін, неше светильник керек бізде, сосын шамның мощностарғандай, қуаттарғандай болады. Бізде үлкен бөлмеге бізде неше болуы мүмкін. Үлкен бөлмеде бізде бір үлкен лампа шам болуы мүмкін жарық. Әлде сол қуаты бізге керек жарығы бізде бір шаммен және бір емес көп шаммен жарықтандыру мүмкін. Қолдану коэффициенті шырақтардың кейбір түрлеріне кестеден анықтауға болады. Бөлме индекс мәндері и мен төбе қабырғалардан жұмыс беттерінен шағылу коэффициенттері арқасында қолдану коэффициенттеріні анықталады. ПИТ, ПС, ПП. Бөлме индексін мына өрнекпен анықтауға болады. АБ – это ширина длина комнаты, H – ол высота комнаты. Мұндағы А және Б бөлме ұзындығы мен ені, метр өлшу бірлігі H шарықтандырылған беттен шырақты әлі есептік биіктігі. Метр өлшу бірлігі. Мына нұсқаулықтарға сәйкес шамалар шағылу коэффициенттері анықтауға болады. Сыланған төбе мен қабырғалар 80-70%. Сыланған төбе ашық түстерге боялған қабырғалар 50%. Ол бізде отражение болады. Бетонды төбе ақшыл түсті тұсқа ғазбен жабыстырылған қабырғалар, бетон қабырғалар 30%. Бөлме қабырғалары мен төбелері сылақтанған қараңғы тұсқа ғаздар 10%. Шағылу коэффициенттері осындай болу мүмкін. Шамдардың саны мен қуатын екі әдіспен анықтауға болады. Бөлменің нормаланған жарықтығын жасауға арналған шамдардың жалпы жарық ағынын есептегеннен соң шамдардың санын жалпы жарық ағынын бір шамның жарық ағынына қатынасы арқылы анықтауға болады. N және F делено FL. Мұндағы FL шамның жарық ағыны. Люмен. Шамның. Бізге мынау F ол барлық жарық ағыны. Мынау именно бір шамның жарық ағыны. Бізге мұнау жерде неше, бізге осы жерде бізге шығады неше бізге керегі шам. Меншікті қуатты жарықтандыруды есептеу әдісі. Меншікті қуат әдісін жобалық тәжірибеде кейін қолданады. Және ол осы бөлмеге қойылған талаптарға сай
Жарық техникалық есептеусіз барлық бір келкі жарықтандыру шамдарының қуатын анықтай алады. Меншікті қуатты есептеу негізіне жарық ағыны коэффициентін қолдану әдісі кіреді. Жарық техникадан белгілі шамдардың жарықтық берілісі люмине бөлінген ватқа мына формуламен анықталады. Жарықтық берілісі, то есть отражение, да? Отражение. Мұндағы F неге тең болады? Мынауының үшін. Ол жарық световой поток. Осында, осы мен осыны қосқан кезде бізде мынандай формула шығады. Ол бізде формула. Оны кодала төстіріп алыңдар. Және жазып алыңдар. Жақсылап тұрып. И оны еске алып отырыңдар. Так, осымен біздің әдістеріміз осындай. Так, келесі слайдқа көшейік. Мына жерде, значит, жарық ағыны. Мына жерде жарық ағынының негізгі формуласы. Екі формуланы қосқан кезде бізде осындай формула шығады. Так, NPL қатысты бұл теңдеуді шешіп, және оның екі жағын ауданға S бөліп алатынымыз. Бұдан пайдалану коэффициентін есептеуі бойынша формулаға кіретін меншікті қуат айнымалы функция шамасы екені көрініп тұр. Осы әдіспен орындалған жарық техникалық есептеулер негізінде жалпы жарықтандыру үшін қолданылатын стандартты шырақтарды бірыңғай орналастыру кезіндегі меншікті қуат кестелері құрылған. Енді біз кестені қарастырамыз. Кішкене ары-қарай. Меншікті қуат деп пайдалана сол бөлмеде орнатылған барлық шамдардың қуаттары мен соммалық қосындысының жарықтанатын беттің ененің ауданы қатынасы. Пайдалана. Пайдалана меншікті қуат. Есептеу әдісі меншікті қуат анықтаумен бекітіледі. Келесі әдіс ол жарықтандыруды нүктелік әдіспен есептеу. Қолдану коэффициенті әдісі қарағанда нүктелік әдіс әр түрлі кеңістікте әрқалай орналасқан. Мысалы, көлденен, тік, немесе көлбе жұмыс беттерінің жарықтандырылуын анықтайды. Жарықтандыруды нүктелік әдіспен есептеуді қолдану коэффициентін қолдану мүмкін емес болған жағдайда пайдаланылады. Мысалы, ауыздықталған жарықтандыру кезінде көлбеу немесе тік беттерді жарықтандыру. Нүктелік әдісті тағы есептің дұрыстылығын тексеру кезінде қолданады. Алайда нүктелік әдісте үлкен жетіспеушілік бар. Ол жарық ағынымен жасалған жарықтандырылуды бағаламайды. Төбе мен қабырғалардан шағылғандықтан жарықтандырылу төмен болады. Сондықтан нүктелік әдісті жарықтандырылуын есептегенде шағылған жарық ағыны тікелей жарықтандырылған
жарық ағынына қарағанда маңызды емес бөлмелерді қолданады. Маңызды емес бізде қандай бөлмелер? Бізде жататын жер онша маңызды емес. Кухня маңызды, зал маңызды, прихожка маңызды. Мысалы үшін төмен коэффициентті қабырғаларда және төбелерде ішкі және сыртқы жарықтандыру өндірістік орындарында қолданылады. Сыртқы жарықтандыру сыртқы жарықтандыру кешкі кезінде онша жарық болу не обязательно, да? Сондықтан кішкене жарық болса, ол жетеді. Например, жорный жарық, да? Сосын қандай жарық еще? Охрана жарықтар, оларға онша қатты жарық керек емес. Көлденең жарықтандыруды анықтау. Көлденең бетті қу нүктелі қайнар көзді шырақпен жарықтандырады. Қызу шама немесе үменістен шамдар. А нүктесі жарықтың қайнар көзінен әл арақашықтығында орналасқан. А нүктесіндегі жарықтандыруды анықтау үшін жарықтандырылу мен жарық күш арасындағы қатынасты орнату керек. Бірінші суретте арқылы ара қашықтықты әл шырақтардың есептік әлу биіктігі арқылы H бізде қандай форма болады? L неге тен болады? Бізде тен болады. Міне L значит, жарықтардың арашылығы бізде осы формуламен тен болады. Міне, нүктелік әдіспен есептеу. Міне, бізде. Нау, бізде еден. Нау, бізде қабырға. Міне, осында есеп әдісі болу мүмкін. Бұдан жақтық жарықтандыру А нүктесінде. Онда осында формуланы біз қолданамыз. Формуланы жазып, или же фотоға түсіріп алыңдар. Міне. Міне, мынау. А. Мынау. Нөл. Жазықтық бетіндегі берілген нүктедегі зарықтандыруды есептен анықтау келесі тәртіп бойынша орындалады. Берілген нүктеге бағытталған тік жасалған және жарық сәулесімен тангент бұрышы анықталады. Мұндағы D жазықтық берілген нүктесімен шырағданның білік проекциясының ара қашықтығы D мәні жоспар бойынша әнінің беріледі. Альфа тангенс бұрышы анықталған соң альфа және косинус куб альфа бұрыштары анықталады. Жарық күшінің қисығымен таңдалған шырақ түрі және шартты шамы F жүзілуімен альфа бұрышы және жарық күші E арқылы анықталады. Мын люмен шамдары бар қалыпты шырақтардың жарықтық күшенің қисығы жарықтық техникалық анықтамалықтарда көрсетіледі. Формуласы бойынша шартты жазықтық жарықтандыру есептеледі. ERA 1000 люменді шамдар үшін. Өте осы шамның мощность өте үлкен. Шартты жарықтандыру шырақта
бекітілген шамның жарықтық ағынын есепке ала отырып есептеледі. Мұндағы FL шамның жарық ағыны өлшеу бірлігі люмен. Егер қарастырылып отырған А нүктесі қу жазықтында ортақ жарықтандыруға арналған бірнеше шырақпен жарықтандырылса, онда А жазықтығына түсетін әрбір шырақтың жарықтануы жеке есептеледі. Аштымыны. Сосын мұндағы E1A, E2A, А жазықтығында туындайтын әрбір шырақтың жарықтандырылуы. Сосын оның қосындысын алады. Формуларды отаға түсіріп алды. Еске сақталғандыр. Бірнеше бір типті жалпы жарықтандыру, бірдей қуатты шамдары бар шамшырақтар А нүктесіндегі нақты жарықтандырудың люкс есептің формуласы. Жарықтандыруды бұл әдіспен есептеу ыңғайсыз. Өйткені жарықтандырудың мәнін әрбір шырақтан анықтау керек және оларды суммалау керек, қосу керек. Осы формуланы тоже фотоға түсіріп алды, еліше еске сақталмаңдар. Бұл әдісте жеңілдету үшін жобалық тәжірибеде жарықтандыруды ең көп таралған әдіс кеңістікті қисық изолюкстер арқылы есептейді. Бұл қисықтар шартты шамы 1000 люмен тең стандартты әр түрлі типті шырақтардың тік бұрышты координаттар жүйесінде шырақтардың есептілік әлу биіктігіне байланысты аш және көлденең бетке берілген бақылау нүктеге дейінгі шырақтар проекциясының ара қашықтығына де байланысты құрылған. Есептеу мынада тәртіппен жүзеге асырылады. Бірінші, таңдалған сұрақтардың есептік әлу биіктігіне байланысты аз және берілгені бойынша анықталған ара қашықтығына Д шартты жарықтандыруға тиесілі әрбір мәнге жақын қисықты табады. Егер аш және Д координаттарымен берілген нүкте қисыққа түспесе, онда жарықтандырудың мәні екі жақын қисықтың арасында интертегістеу арқылы анықталады. Екінші, қисықтармен табылған шартты жарықтандырулар жақын орналасқан шырақтардан есептеу нүктесі үшін сомаланады, қосылады. Тәжірибеде көрсетілген формуласы. Үшінші, егер орнатылған шырақтар бірдей қауытты қызу шамдармен бір типті болса, берілген жарықтану Е арқылы бір шамның жарық ағынының мәні анықталады. Мұндағы мү алыс орналасқан шырақтардан берілген нүктеге таралған қосымша жарықтандыру коэффициенті. Шартты жарықтандыруды анықтау барысында есепке алынбаған және қабырғалардан, төбелерден, жұмыс беттерінен шағылатын жарық. Бөлмедегі шағылу коэффициентіне байланысты М мәні 1-1.2 аралығында алынады. Дәріске қатысқы сұрақты. Жарық ағынына жетті. Ол жерде біз үш әдістіні қарастырдық. Әрбір әдісқа сұрақ қойылады.
Значит, бірінші әдіс ол жарық ағымын пайдалану коэффициенті әдісі. Меншікті қуатты жарықтандыруды есептеу әдісі. Жарықтандыруды нүктелік әдіспен есептеу. Осымен біздің дәрістеріміз аяқталады. Назарыңызға рахмет. Келесі кездескенше.